Нәрестесін жертөлеге тастаған Оралда туғанына шамамен 2 апта болған ұл бала жаңадан салынып жатқан ғимараттың астыңғы қабатынан табылды. Құрылыс алаңында қараусыз қалса да сәбидің денсаулығына ешқандай зиян келмепті. Қазір жергілікті полиция жұртпен бірге жабылып безбүйрек ананы іздестіріп жатыр. Әлі есімі қойылып үлгермеген ұл баланы кеше кешкісін құрылыстың төменгі қабатындағы мына қуыстан қарауыл тауып алыпты. Сол бойда дереу полиция мен жедел жәрдем шақырып, сәби балалар ауруханасына жеткізілген. Тұла бойын тексеріп шыққан дәрігерлер баланың жағдайы жақсы деп отыр. Түскенде кезде жағдайы жақсы, салмағы 3 кило 340, тамақтануы үсті таза, кіндігі суланбаған, тамақ ішуі жақсы. Дәрігерлердің айтуынша, нәрестенің туғанына шамамен 10-14 күн болған. Әкелген кезде үстіндегі киімі де тап-таза болыпты. Осындайда қиын жағдайға тап болып едім деп жазып қалдыратын аналарының бір тілім қағазы бұл сәбиден табылмаған. В настоящий момент қазіргі уақытта Орал қалалық ішкі істер департаменті тергеу жүргізіп жатыр. Анасының аты жөні анықталуда және жаңа туған нәрестені қауіпті жағдайда қалдыру бабы бойынша қылмыстық іс қозғалады. Көкек ананың өзін полиция бүгін екінші күн қатарынан ит қосып іздеп таппай жатыр. Ол табылмайынша сәби ауруханада болады. Ал ізім қайым хабарсыз кетсе, жетімдер үйіне бір жолата өткізіледі. Ербол Тұрымбет, Андрей Симбиров, КТК, Орал.